Спорт жаңалықтарынан аскем ақпар. Атыраулық каратэші Болат Ізбасқанов Украинаның Одесса қаласында ерлер арасында өткен жарыстан жеңіспен оралды. Ұлттық құрама сапында ел намысын қорған жерлесіміз әлем кубогында 4 алтын медаль еншіленді. Айтулы додаға 15 мемлекет қатысты. Алдағы уақытта спортшы әлем чемпионатында бақ сынайды. Үлкен жарыс болды, жақсы спортшылар жиналды. Енді екі күнде 8 жекпе-жек өткіздім. Қарсыластарымыз енді ең маңызды жақсы қарсыласымыз сол украиналық жергілікті спортшы болды. Өте қиын болды финалда.